бесінші қарашада қазақстанда аудан және облыстық маңызы бар қала әкімдерінің сайлау өтеді ал оның ережесі қандай ауыл әкімдерінің сайлауынан нендей айырмашылығы бар әріптесім дамир берікұлы сөз алады қайырлы сағыныш я, бұрынғы сайлаудан бұл сайлау өзгерек және ол алғаш рет өтетіндігімен маңызды бұған дейін ауыл әкімдерін сайлаған қазақстандықтар енді аудан әкімдерін өздері сайлайды бұл президенттің жолдауда айтқаны әрі елдегі саяси реформалардың бір бөлігі ал саяси науқанның ережесіне келсек да тіркеу 16 алтыншы қыркүйекте басталды осы сайлау күніне бір ай қалғанда аяқталады орталық сайлау комиссиясы берген мәліметке сүйенсек саяси науқан үш қала мен 42 ауданды ал үміткерлер саяси партиялардан және өзін өзі ұсыну арқылы тіркеле алады Өзіне ұсынған азаматтар сайлауға түсіп отырған аумақтағы тіркелген сайлаушылардың жалпы санының кемінде бір пайыз қолдауын жинау қажет және үш жүз елу теңге көлемінде жарна төлейді бір орынға ең азы екі кандидаттан тіркелуі міндет одан кем болса сайлау туралы заңға сәйкес аумақтық сайлау комиссиясы кандидаттарды ұсыну мерзімін ұзартуға құқылы немесе кандидаттарды облыс әкімі ұсына ал кандидаттарға қойылатын талаптар үміткер ең алдымен жасы 25-тен асқан қазақстан республикасының азаматы болуы тиіс сондай ақ жекелеген мемлекеттік саяси лауазымдарға қойылатын біліктілік талаптарына да сәйкес келуі міндет бірақ мемлекеттік қызметте жұмыс тәжірибесінің болуы талап етілмейді бастысы кемінде 5 жыл жұмыс өтілі болуы шарт ал оның ішінде қызметкерлерінің саны кемінде елу адам болатын ұжымды екі жыл басқарғаны ескеріледі ал жаңа әкім төрт жыл мерзімге сайланады бір адам бір ауданда қатарынан екі рет әкім бола алмайды яғни өкілеттілігі аяқталған соң қайта сайлануына жол жоқ ең қызығы әкім өз міндеттерін тиісті деңгейде орындамаған жағдайда жергілікті мәслихат депутаттары облыс әкімдігіне шағымдана алады яғни оны қызметтен босату немесе қызметін дұрыс атқармаған туралы шағымды әкімге жеткізуге құқылы Бұның барлығы елде саяси бәсекелесті дамытуға және халықтың саяси белсенділігін арттыруға бағытталған шаралар сарапшылар бұл өзгерістер әкімдердің де жауапкершілігін күшететін айтады Қуаныс сайлаудың пікірін тыңдайық тікелей сайлау ә, жанама сайлауға айырмашылығы яғни әкімнің кімге жауап беретіні яғни бұрында ол өзінің ә, агитациялық компаниясын үгіт насихат жұмыстарын тек қана маслихат депутаттарына өткізсе осы жолы ол тек қана маслихат депутаттарын емес баршылық сайлаушылардың көңілін өзіне аударып осылайша қолдау жинап дауыс беруге шақыртуы керек яғни ертең ол осы лауазымға ие болса ол ең біріншіден осы кісілердің алдына қойған бағдарламасының қандай да болса ұсынған ұсыныстарын жауап жауапкершілігі маслихатқа емес халыққа болады сарапшылардың пайымдауынша бұл саяси науқан халықтың билікке деген сенімін одан әрі арттыра түсуге сеп естеріңізде болса былтырдан бері қазақстанда ауыл әкімдерін сайлау өтіп келеді жыл соңына дейін екі жүзге жуық ауылда халық өзі қалап сайлап алған су жаңа әкім жұмыс істейді бұл барлық ауылдық округтердің он проценті салыстыру ретінде айта кетейін бұл жылы аудан әкімдерінің төрттен бірі ауысады келесі жылы тағы 25% бес процент халық өзі сайламақ дәл осындай ретпен 2025 жылы барлық аудан әкімі толық жаңарады деген сөз ал елімізде қазір 186 аудан бар келешекте жергілікті халық облыс әкімдерін өздері таңдайтын болады бұл да президенттің пәрмені сағыныш мендегі бар ақпарат осы сөз кезегі өзіңізде шолуыңызға рахмет дамир